Ақтөбедегі террорлық әрекеттерге қатысқан 13 лаңкестің көзі жойылып, тағы алтауы іздестіріліп жатыр. Бұл туралы бүгін ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Владимир Жұмақанов елбасына есеп беру аясында мәлімдеді. Ведомство басшысы президентке лаңкестікке қарсы операциялардың нәтижесін баяндап, атқарылып жатқан істерді алға тартты. Қолда бар ақпарат бойынша іздеудегі содырлардың барлығы Ақтөбе облысының аумағында жүр. Елбасы елді дүрліктірген бұл оқиғаға қатысқандарды тауып, қатаң жазалауды тапсырды. Нами ликвидировано 13, ранено 14, отказались на стадии подготовки 20 участников, которые все установлены и допрошены. В настоящее время разыскивается 6 человек, двигаются они двумя группами и один отдельно от них. Нам известно, что они находятся сейчас в Актюбинске. Мы знаем, что они там. Да, мы знаем. Пофамильно известно. Пофамильно известно. Народ-то предупрежден. Надо до единого всех задержать. При сопротивлении вооруженным уничтожать. Все должны быть наказаны самым строгим образом. Ни одного не должно остаться не пойманным.